Саламатсыздарына құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәріс өнеркәсіп экономикасы пәнінен екінші дәріс өңдеу өнеркәсібі кәсіпорындарының индустриялық инновациялық даму бағдарламасын жасау әдістемесі. Өнеркәсіптің салалық құрылымын жетілдіру үшін бірқатар әдістемелік бағыттарды іске асыру, оларды бағалаудың көрсеткіштер жүйесін таңдау, сонымен бірге құрылымдық өзгерістерді болжау әдістерін анықтау қажет болады. Экономиканың өсу жағдайында өнеркәсіптің салалық құрылымының өзгеруіне нарықтық механизмдердің, яғни сұраныс, ұсыныс, баға әсері күшейе түседі. Өнеркәсіптік өндірістің құлдырау кезінде құрылымдық өзгерістерден гөрі циклдық сипаттың боялғанын байқадық. Бұл әсіресе өз шикізаты және еңбек ресурстары бар салаларда белең алды. Өнеркәсіптік өндірістің құрылымын қайта қарау әдістемесінің мақсатына өнеркәсіптік саясат пен өнеркәсіптің құрылымын жетілдіру бағдарламасын жасау жатады. Аталған әдістемені жасау үшін келесі міндеттерді шешу қажет. Яғни өнеркәсіптің дамуының қалыптасқан тенденцияларын талдау жүргізу және нарықтың шаруашылық жүйесіне максималды бейімделу үшін оның шарттарын зерттеу және нарықтың нақты мүмкіндіктерін анықтау. Өнеркәсіптік өндірістің жағдайын кешенді қаржылай және экономикалық талдау және оның ғылыми техникалық өндірістік инвестициялық және нарықтық әлеуетін анықтау. Сонымен бірге негізгі өндірістік салаларда жергілікті шикізатты қамтамасыз ету. Өнеркәсіптің құрылымын қайта құру және даму тұжырымдамасын Қазақстанның әлеуметтік экономикалық даму бағдарламасы шеңберінде зерттеу және талдау. Өнеркәсіптік саясатты әзірлеу және оның мақсатын анықтау. Өнеркәсіптік өндірістің дамуының негізгі міндеттерін және өнеркәсіптің құрылымын қайта құрудың негізгі және басым бағыттарын анықтау болып табылады. Жоғарыда келтірілген міндеттерді шешу нәтижесінде өнеркәсіп әлеуетін және жағдайын объективті бағалауға ұзақ мерзімдік перспективаға және болжамдық мерзімнің әрбір кезеңіне есептелген өнеркәсіп құрылымын қайта құру және оны жүзеге асыру механизмін қалыптастыру жөнінде ұсыныстар жасауға, өнеркәсіпті тікелей және жанама мемлекеттік қолдауды талап ететін жобалардың инвестициялық бизнес жоспарын жасай отырып, ең басты объектілердің тізімін жасауға қол жеткізуге болады. Әдістемені жасаудың мазмұнын қарастырып көрейік. Бірінші, өнеркәсіптің қазіргі жағдайына талдау жүргізу. Жалпы негізгі құндық және натуралдық көрсеткіштердің динамикасын талдау. Соның ішінде салалар және ірі кәсіпорындар бойынша өнеркәсіптік өндірістің құрылымдық қозғалыстарын талдау. Кәсіпорынның ұйымдық құқықтық нысандарының және меншік қатынастарының өнеркәсіптік өндірістің тиімділігі мен динамикасына әсерін зерттеу. Өнеркәсіптік кәсіпорынның нақты жағдайына экспресс талдау. Ірі өнеркәсіптік кәсіпорындардың нарықтық әлеуетін шот талдау, яғни кәсіпорынның мүмкіндіктерін, ресурстар мен тәуекелін талдау, бәсекелестік артықшылықты, өмірлік цикл сатыларын, сыртқы ортаның әсерін талдау бөлімдеріне тұрады. Екіншіден, 2030 жылға дейінгі өнеркәсіптік даму тұжырымдамасын жасау, өнеркәсіптің құрылымын қайта құрудың болжамдық мерзімінің кезеңін және ұзақтығын мазмұнын негіздеу. Өнеркәсіпке қатысты жетекші және үкіметтік құрылымның өнеркәсіптік саясаттың тұжырымдамасын талдау. Өнеркәсіптік өндірістің құрылымын қайта құруды жүзеге асыру механизмдерін жасау. Мысалы, оған қаржы несиелік, салықтық, амортизациялық және инвестициялық саясат, яғни интеграциялық компаниялар, қаржы өнеркәсіптік топтар, агроөнеркәсіптік корпорациялар жатады. Нарықтағы орнын және бәсекелестік стратегиясын анықтау арқылы өнеркәсіптік кәсіпорынның топтамасы, кәсіпорынды таңдау мемлекеттік қолдау объектілері, қайта құрылымдық өзгерістерге және өмір сүруге қабілеті жоқ кәсіпорындардың тізімін құру сияқты бөлімдерден тұруға тиіс. Үшіншіден, өнеркәсіптік кәсіпорынның индустриялық инновациялық даму стратегиясын жасау. Өнеркәсіп салаларының ерекшелігіне өнім өндіру және өңдеудің өзіндік сипатына,
техника, технологиялық құрылымына байланысты, оларға қарасты кәсіп орындардағы пайдаланатын еңбек құралдары мен заттары, жұмысшылардың кәсібилігі өзгеше болады. Сондықтан да барлық кәсіп орындарға ортақ олардың ерекшелігіне тән индустриялық, инновациялық даму бағдарламасы жасалуға тиіс. Бұл бағдарламада кәсіпорынның өнім өндіру көлемі, жалпы өнім көлемінде қосылған құны, жоғары өнімнің үлес салмағы, инновациялық жаңалығы бар өнімдердің саны, әр тараптандыру жоспары, инвестиция көлемі мен оны тарту және пайдалану жобасы, инновациялық жобалар әзірлеу, кәсіпорынның техника, технологиялық құрылымы жаңарту, кәсіпорындарға келіп түсетін тапсырыстар көлемі, импорт пен әкелінетін шикізат, комплект бұйымдары, машина, техника, құрал жабдықтардың көлемі, экспортқа жөнелтілетін өнім көлемі сияқты сандық және сапалы көрсеткіштер есептелуі тиіс. Өнеркәсіптің құрылымын жақсартуда оның құрамына кіретін кәсіпорындардың индустриялық инновациялық даму бағдарламасы жасаудың маңыздылығы жоғары. Оның негізгі мақсатына мыналар жатады. Инновациялық жаңалықтардың мазмұнын анықтау, топтау және оларға кодтар беру. Ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарды ұйымдастыру. Өндірісті ұйымдастыруда және оның техника, технологиялық деңгейін талдау және болжау. Жаңалықтар мен инновациялар қоржынын қалыптастыру. Инновациялық қызметті енгізу және оның тиімділігін есептеу жұмыстары жүргізілуі тиіс. Инновациялық жаңалықтардың өзі түбегейлі түрде жаңадан дайындалған инновациялар. Ғылыми зерттеу тәжірибелік конструкторлық жұмыстардың нәтижесінде алынған жаңалықтар. Әлемдік деңгейдегі жаңалықтар. Ғылыми жұмыстар жүргізу нәтижесінде алынған жаңалықтар. Қайталанып отыратын жаңалықтар. Өнертапқыштықтардың жаңалықтар негізінде дайындалатын жаңалықтар болып бірнеше түрге бөлінеді. Экономикалық және әлеуметтік маңызы жоғары мәселелерді шешу үшін салалық ірі инновациялық бағдарламаларды жүзеге асыру кезінде инновациялық қор қаржыларын пайдалану және инновациялық жобалар жасау арқылы конкурстарға қатысу өз нәтижесін береді. Инновациялық жаңалықтарды енгізу үшін кәсіпорындарды ынталандыру шараларын ұйымдастыру. Сыйақының жалпы сомасының шамасының жобаның тиімділігіне байланысты ресурстар сатыларды анықталады. Ғылым, техника және өндірістің түйісуі арқылы инновациялық өнім өндірумен айналысатын өндірістерде бір жағынан зерттеу жүргізу және оны дайындаумен, ал екінші жағынан тікелей өнеркәсіптік өндірісте инновациялық өнім өндіру функцияларын орындаумен айналысады. Екі жағдайда да инновациялық өнім өндіруші кәсіпорын еңбек негізгі қорлар мен айналым шығындарының көбейіп кетуіне байланысты экономикалық көрсеткіштерге теріс ықпалын тигізуі мүмкін. Инновациялық өнімді игерудің екі сатысы бар. Біріншісі инновациялық өнімді сынақтан өткізу, екіншісі инновациялық өнімді кәсіпорында игеру жатады. Ол осы сатылардан өткеннен кейін сериялық және жаппай өнім өндіріске жіберіледі. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.